Ассаламу алейкум, Аллах шырты, армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, қымбатты көрермен. Тікелей эфирде ақпаратты сазды сәлем Семей бағдарламасын бастаймыз. Бүгінгі бағдарлама жүргізушілері мен Азамат Кәлімбек және әріптесім Диана Төлеу. Доброе утро, дорогие телезрители. Сегодня, как и всегда, 3 часа вместе с вами в эфире в нашей утренней программе «Салим Семей». 2 часа мы поговорим с нашими гостями на интересные и актуальные темы. И третий час по традиции – третий час – час удачи. Всеми любимейшая викторина. Я құрметті көрермен, барлықтарыңызға сәттілік тілей отырып, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Ятан дәрбесі Айдары, дәл қазір біздің кішкентай әріптестеріміздің дайындаған білгенге маржан атты Айдары бар екен. Дәл қазір соны көріп алғанды жөн көріп отырмыз. Ендеше білгенге маржан Айдары. Сіздер. Білігенге маржан айдарында ең кішкентай елдерге тоқталамыз. Жер шарында шамамен 250-ден астам мемлекет бар. Кейбір мемлекеттер планетамыздың үлкен бөлігін алып жатыр. Ал енді бірін дүние жүзілік картадан табуда қиын. Ватикан – әлемдегі ең кішкентай мемлекет. Оның ауданы 44 гектар ғана. Елдегі халық саны 800-ден асады. Монако – кішкенті мемлекеттері рейтіндегі екінші орында. Халық саны 40 мыңға жуық. Монако – Италия мен Францияға шекараларының қиылысында орналасқан. Әлемдегі аумағы өте аз, және туристер көп баратын жалғыз ел. Ол өте төмен салықтарымен және бірегей банк жүйесімен ерекшеленеді. Сондықтан әлемдегі көп деген бай адамдар ақшаларын осы елдің банктерінде сақтайды. Науру – тынық мұхитындағы Маржан аралында орналасқан ергежейлі мемлекет. Елдің астанасы жоқ, және оның ауданы 21 шаршы шақырымды құрайды. Елде 12 мыңнан астам тұрғын бар. Науру – әлемде әскері жоқ жалғыз мемлекет. Сан-Марино – оңтүстік Еуропада орналасқан шағын мемлекет. 40 мыңға жуық халқы бар. Әлемдегі дамыған және бай елдердің бірі. Ел туристік бизнесінің арқасында дәулетке кенеліп отыр. Мемлекетті тең құқықты екі капитан басқарады. Ел мемлекет басшыларын жылына екі рет сайлайды. Мальдив аралдары адамдардың сүйікті демалыс орны. Және Азиядағы ең кішкентай ел. Оның жалпы ауданы 300 шаршы шақырымға жуық. Және біз 530 мыңнан астам халқы бар. Міне, аумағы кішкентай, халқының саны аз болса да, бұл мемлекеттер адамдарының еңбекқорлығымен әлемге танымал. Бүгінгі ақпаратымыз осындай. Эфирде жүздескенше, сау болыңыздар. Я Руфинаға алғысымызды білдіреміз. Өте тамаша бізге ақпарат беріп өтті. Алғысымызды білдіреміз. Я құрметті көрермен, бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз дауысы ән көгінде қалықтаған, яғни Нұридин Құсманұлы ағамызға арнаймыз. Нұридин Құсманұлы 1963 жылы 5 ақпанда Қайнар ауылында дүниеге келген. Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі. Нұридин Құсманұлы Иманбаевты көзі тірі болғанда өнер саңлағы биыл 60 жасқа толар еді. Соңынан өшпес мәдени мұра қалдырған тұлғаның репертуарындағы әндері 2000 жылы Қазақ радиосының алтын қорына жазылған және алтын домбар жобасының мұрағатына енген. Дәл қазір Нұридин Құсманұлы ағамыз туралы тағда біз білмейтін ақпараттарды адам, уақыт, оқиға бағдарламасынан өзінді алған болатынбыз. Ендеше назарларыңызға ұсынамыз Нұридин Құсманұлы туралы ақпарат білейік. Нұридин Құсманұлы Иманбаев 1963 жылы 5 ақпанда Абай ауданының Қайнар кеңшарында дүниеге келген. Дәстүрлі әнші, мәдениет қайраткері, республикалық Абай әлемі байқауында ән номинациясының бас жүлдегері. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 20 жыл, Қазақстан Конституциясына 20 жыл,
Астанаға 20 жыл, Қазақстан Конституциясына 25 жыл, Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік медальдарының және мәдениет саласының үздігі, қалаға сіңірген еңбегі үшін төсбелгілерінің егері. 2016 жылы Қазақстан Республикасы мәдениет министрінің алғыс хатымен марапатталған. Дәстүрлі Нұриден Құсманұлы бала жасынан өнерге талпынған жан. 1979 жылы Семей қаласындағы нөмірі 5-ші орта мектепті бітіріп, сол жылы Семей зоотехникалық мал дәрігерлік институтына түсіп, оны 1984 жылы бітіреді. Оқыған, тоқыған мамандығы басқа болса да, дәстүрлі ән өнеріне басын иген тау тұлға. Нұриден бір ерекше адам. Бұл чап-час бала мектептен кейін жоғары оқу орнына бізге түсті. Содан кейін енді мен ол кезде қызметте болатын, жаңағы институт басшысы болдым. Соны айына бір рет жатақханаға барып тұрамын. Ондағым еркіндік емес, аналардың тұрмысы қандай екен. Енді біз анау тапсырма беріп жатамыз, соның бәрі қалай істеліп қалай қойды деп. Соның екінші қабатқа көтерілуі бір ғаламат үн домбырамен естілді. Сосын ақырын барып, сосын енді есікті былай ашып көріп едім, жабық екен. Сосын есікті қақтында айналайын, мен Тоқаевпын, кірсем бола ма деп. Сосын есік ашты, сол өлең айтып тұрған Нұриден екен де, сосын бір жолдасы ұйықтап жатыр екен. Анаған үйрену болған ғой әбден. Содан кейін айттым, сен неге сайысқа келмей жүрсің? Сосын маған қарады, қайдағы сайыс деп. Біз енді онда топ аралық, курс аралық, факультет аралық сайысы, содан жеңіп шыққандарды институттан кейінде жаңағы жоғары оқу орындары арасындағы сайысқа шығатын. Нұриден Иманбаев 1984-1992 жылдар аралығында Қарағанды облысы Егіндібұлақ ауданында комсомол және басқару қызметтерінде жүріп, ауданның мәдениеті мен өнеріне әншілігімен зор үлес қосты. Тауылды өнерпаз деген болады. Біреу жаңағы қойшы, біреу жаңағы мұғалым, біреу жаңағы шенеунік тағысын тағылар. Еліңгім, жеріңгім дегенде осы өнерпаздар түгелдей дүріп көтеріліп, елімен жерін танытатындар солыр. Нұриден де сондай жігіт. Бұл Абыралының қазағы, сүйегі қаракесек, заветті бітірген, өзінің генінде, бұл сөздің мәйегін бала күннен, әкесінде бар ақындық, шешесінде бар әншілік, соның жаңағы бойына сүтпен біткен. 1986 жылы Бүкілодақтық студенттер фестивалінің лауреаты, 1984-92 жылдары аудандық Тәттімбет атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің домбырашысы, әншісі, Абыралы ауданындағы халық театрының әнші актері болды. 1992 жылдан Абыралы ауданында совхоздың бас маманы, аудандық экология және биоресурстар басқармасының бастығы, аудандық экономика бөлімінің бастығы, аудан әкімінің ұйымдастыру бөлімінің меңгерушісі, аппарат басшысы болып қызметтер атқарды. 1995 жылы Түркия астанасы Анкарада өткен Түркі тілдес халықтары фестивалінде лауреат атанды. 2000 жылы жеке аудио альбомы жарық көрді. Иә, Нұриден Құсманұлы ағамыз туралы міне жаңа айтып өттік. Нұриден Құсманұлы Иманбаев көз тірі болғанда өнер заңдағы биыл 60 жасқа толар еді. Нұриден ағаның Семейге тигізген үлесі өте көп. Оның ішінде өнерде өшпестей із қалдырған, сол өнердің ішінде дәстүрлі әннің дамуына өзінің өте үлесін қосқан Нұриден ағамыздың дауысы ол халық әндерімен қатар сегіз серінің, бір жанның, Ақан серінің, Абайдың, Естайдың, Үкіл Абырайдың, Әсеттің әндерін шебер орындаған әнші. Дәл қазір Нұриден Құсманұлы ағамыздан өзінің айтқан бір әнін тыңдағанды жөн көріп отырмыз. Ендеше экранға назар аударыңыздар. Қазағым ай, пай пай пай, қарадағым ай, сен менің шолпанымсың жанғанадай.
өзіңде өмір сүру қандай бақыт, өлмейтін махаббат ем, арманым ой. Замечательно. А сейчас к вашему вниманию наша традиционная рубрика «Интересно знать». Наша маленькая коллега Иллария подготовила нам интересную информацию про новый фильм «Чебурашка». Давайте посмотрим. Всем здравствуйте! Вы смотрите рубрику «Интересно знать». Меня зовут Иллария Лубинская, и сегодня мы с вами поговорим об увлекательном семейном фильме «Чебурашка», который вышел недавно в прокат, и по числу зрителей его просмотрело 13 миллионов. О чем же семейная комедия, которая покорила сердца зрителей? Иногда, чтобы вернуть солнце и улыбки в мир взрослых, нужен один маленький ушастый герой. Мохнатого зверька из далекой апельсиновой страны ждут удивительные приключения в тихом приморском городке, где ему предстоит найти себе имя, друзей и дом, помогать и мешать. Ему в этом будут старик-садовник, старая тетя-модница и ее капризная внучка, мальчик, который никак не хочет говорить, и его мама, которой приходится несладко, хотя она и варит самый вкусный на свете шоколад. Многие-многие другие в чью-то жизнь вместе с ароматом апельсинов вот-вот ворвутся в волшебство и приключения в целом. Данный фильм представляет собой довольно неплохую ленту. К тому же сам фильм – это скорее мультик, снятый с живыми актерами и рассчитанный на всю семью, включая маленьких детей. А таким лентам и не нужно быть чем-то сверхсложным. Удивляет так это, насколько грустным может быть Чебурашкой, и это делает его только лучше. Он не показывает мир однобоким, а еще и учит довольно простой морали. Иногда благодаря ошибкам мы получаем важный опыт, но какие-то ошибки еще можно успеть исправить. А еще люди глупые, потому что не умеют прощать ни других, ни себя. По итогу, большое красочное кино, ориентированное, конечно, в большой степени на детей. Если еще не ходили на этот фильм, обязательно сходите. С вами была Лубинская Иллария. Всем пока! Я біз білмейтін ақпараттар өте жетерлік. Ал дәл қазір тағы да біздің әріптестеріміз дайындаған әлемде талай қызық бар. Әлемде қандай қызық бар екен, әлемде талай қызық бар айдарын тамашалайық. Бүгін біз әлемдегі ең ерекше мысықтар жайлы айтамыз. Жер бетіндегі ең қорқынышты мысық, танысып қойыңыз. Мысықтың есімі Уилфред, Лондон қаласынан. Бұл мысықтың әлеуметтік желіге танымалдығы сонау 2019 жылдың соңынан бері басталған болатын. Майкл Раппорт, атты америкалық азамат, мысықтың келбетін видеоға түсіріп, Инстаграм әлеуметтік желісіне салғаннан кейін қаралым саны миллионнан асып кетеді. Сол кезден бастап, бұл мысық әлеуметтік желінің жұлдызы атанған. Жақында ғана бұл ерекше мысық Гиннесс рекордтар кітабына енген болатын. Бет-әлпет екеу болып жаратылған мысықтың есімі Фрэнк. Оның үш көзі, екі мұрыны және екі ауызы бар. Мұндай мысықтар көп жағдайда ұзақ өмір сүрмейді. Алайда Фрэнк неше рет өлім аузынан аман қалған. Туылғанда да жасанды тыныс алу аппараттарына жүгінген екен. Қазір денсаулығы өте жақсы, жақын арада 13 жасқа толады. Ал сіз мұндай қызықты көрдіңіз бе? Алдарыңызда Италияның шағын қаласындағы 4 жұлдызды қонақ үй Фермили Пини. Ол әдемі бөлмелермен қоймай, әлемдік рекордты бұзған ең терең бассейні бар қонақ үй. Аты У-40.
Бұл бассейн Эммануэль Паруэттаға тиесілі. Ол осында ерекше ғимарат жасауға әртүрлі инженерлер мен бассейн жасаушыларды шақырған. У-40 2014 жылы маусымда әлемдегі ең терең бассейн рекордын бұзған болатын. Ойлаңыздаршы, ең терең бассейнің ішіндегі 4 миллион 300 мың метр су бар екен. Бұл су 4 адамдық отбасыға 30 жылға жетеді. Бассейнің тереңдігі 40 метр. Салыстырсақ, 12 қабатты ғимаратқа тең. Бұл алып бассейн өте қызықты. Ол орта деңгейлерде орналасқан көптеген бөлімдерге ие. Я құрметті көрермен, әлемде талай қызық бар. Дайындаған біздің әріптестерімізге алғысымызды білдіреміз. Біз осымен бірінші сағатымызды қорытындылаймыз. Жасап болсақ, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, екінші сағатымыздың тақырыбы өте қызықты әрі сіздер үшін пайдалы. Болмақ, ендеше екінші сағатымыздың тақырыбы тігіншілік өнері. Студияға жиылған мейманымызбен таныс болыңыздар. Шынар Көркенбаева, тігінші. Қош келдіңіз, Шынар ханым. Доброе утро. Көңіл күйіңіз? Жақсы. Тамаша, енді өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Бүгінгі қозғап жатқан тақырыбымыз тігіншілік өнер. Енді өзіңізді білеміз, осы салада бірнеше жыл қызмет атқарып жатырсыз. Жалпы тігіншілік өнер деген қандай өнер, қандай мамандық? Жалпы өзіңіз туралы айтсаңыз, қалай осы мамандықта келдіңіз және осы саланы таңдауға не түрткі болды? Айта кетсем, бүгін көпбалалы анамын, 4 қыздың анасымын. Тамаша. Осы салаға келген себебім, 13 жылы үлкен қызым Парижға ән айту байқауына баратын болып, содан көлік тігу керек. Сол көлік тігу керек, сатып алайын десе ақшам жетпеді сол кезде. Содан кейін аяқ астынан көлік тігеміз деп шештік. Сол бірінші істеген ісім сол көлік болды. Яғни жаңағы шетелге әншілік байқауға барғандықтан өзіңіздің қолыңызбен көлік тіктіңіз. Қандай көлік тіктіңіз? Ақ бигөлік тіктім, ол жүлделі екінші орын алып келді. Содан өзі менің қызықшылығым оянып, тігінге деген. Содан кейін өзі кәсіп болып кетті ғой қазір. Тоже такое счастливое платье, и с этого платья началась карьера ваша. Вот почему вы выбрали именно, ну, понятное дело, вы шили, так получилось, и далее почему решили продолжить в этой сфере работать? Өйткені мен бала кезімнен осы тігінге қызығушылығым бар. Өйткені бұл салада апамның үйреткені менің түсіндім, менің шығармашылығым осы қызығушылығым, осы тігінге деген барын. Одан кейін киіміме сұраныстар пайда болды. Одан кейін бала бақшаларда киім заказ алып, тапсырыс алып сол салада уже үйде тұрсам да сол кезде пайда тауып бастадым. Одан кейін ақырындап осы 20 жылға тақапты менің осы істе жүргеніме. 20 жыл еңбек етіп келе жатырсыз. Осы 20 жыл ішінде жалпы оқу курстарыңыздан өттіңіз бе? Әрине өттім. Мен 20 жыл стажым болса да, биыл ғана менде неге диплом жоқ деген осы тігін саласында. Негізі өз мамандығым ағылшын тілі, бастауыш класқа ағылшын тіліне педкурс бітіргенмін. Бірақ та ол салада аз ғана жұмыс істедім да. Баламен отырғаннан кейін тігін саласына ауыстым. Сосын осы биыл неге менде диплом жоқ деп осы курс оқыдым, үкіметтің несі стипендия алып кәдімгідей, үш айлық курстан өттім. Енді ол менің қағаз болсын деген мақсатта. Бірақ та ол тігін саласына артық етпейді. Дипломированный тігінші деген ол бірден бір жақсы деп ойлаймын. У вас уже имеется свое ателье. Называется Казиза, да? Почему Казиза? Да, почему именно Казиза? Не себептен дейсіздер ғой. Өйткені Казиза деген бірден бір ол Казиза деп қойғаным, көп ойландым, ат қойған деген өте қиын екен. Казиза деп қойғаным, менің осы тігінге келген бірден бір себеп менің апамның еңбегі. Өйткені енді апам мен екінші класта дүние салды, ол кезге дейін ол кісі менің бойыма сіңдіре біліпті тігін өнерін. Сол себепте мен Қазиза деп қойдым. Ну вот в начале пути, да, чтобы создать свой бизнес, свое дело, работать в этой сфере, с какими трудностями вы сталкивались? Әрине, әр салада қиындықтар болады ғой. Бұл тігін саласында енді сіздің алдыңызға матаны метрлап, матаны кептастайды. Сіз адамның бейнесін, адамның
пішінін, сіз сол матадан кейіп, қиып тігіңіз керек. Өлшем аласыз, өлшем алғанда да әр адамның өз қалауы болады. Сол қалауын ойындағыдай шығаруға әрине қиын. Неше рет сіз өлшем жасайсыз, келгенде де тігістерін жатқызып, ойындағыдай шығаруға тұрсасыз. Ал осы тігіншілік өнердің қандай қызықты сәттері бар? Мен үшін өте қызықты. Енді сіз тапсырыс берушінің көңілін шығарғыңыз келеді, олған қоса өзіңіздің ойыңызды да қосқыңыз келеді, енді бұлай қарасаңыз авторский көлік болып шығады ғой. Сол себептен өзіме қызығам, өзіме қатты ұнайды. Енді тігіншінің бойында ең алдымен қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыз? Ең алдымен тігіншінің бойында төзімділік болу керек. Әр сала төзімділік болу керек. Ол төзімділік болмаса сіздің болмашы нәрсеге жүйкеңізді тоздыра берсеңіз, ол сіздің бастаған ісіңіз нәтижесін бермейді. Сол себептен шыдамдылық, төзімділік, өте сабырлық қажет. А вот есть ли место творчеству в профессии швеи? Как вы проявляете творчество вот, в своей работе? Енді тігін саласына дейсіз ба? Тігін саласына мен бисермен тақияны өңдегенді жақсы көрем, әшекей бұйымдар жасағанды жақсы көрем. Қазір енді мен Айдана ансамблімен келісім шартқа отырғаннан кейін, миған ондай нәрсеге көп уақыт бөліне бермейді. Онда баланың саны әрине көп, сондықтан ол тапсырысты аяқтау уақытында жеткізсін керемет. Сол кезде ол осы бисерлік саламды кішкене сырып қоюға тура келіп жатыр. Көбінесе қандай бұйымдар тігесіз? Ең басты? Ең бастысы мен қазіргі салада, қазіргі уақытта мен ұлттық киімдер тігем, одан кейін жаз бойы мен той көйлектерін тіктім. Ол той көйлек болғанда әйел адамдардың тойға киетін вечерний көйлектерін тіктім. Тамаша. Енді шабытты қайдан аласыз, идеяны қайдан аласыз? Мен шабыттарым өз клиенттерім береді. Неге дейсіз ғой, менің қазақ болғаннан кейін дәл бір 5-6 күн қалғанда, или 1-2 күн қалғанда, даже менде 4 күн бар ғой деген, или 4 сағат бар ғой дегенде клиенттерім бар. Клиенттерім өте қызықты адамдар негізінде. Адам таңғаларлықтай. Клиенттер аз уақыттың ішінде әйтеуір шынар тігіп береді деген оймен келеді. Сол себептен оның ойын шығарғым да келеді, уақыт аз болса да, сол өзімнің тігін саласына рекорд жасағым келеді. Аз уақытта киім тігуді. Мен соны өзімде, өзім бір девизім бар, хуже китайца деген. Өзіме сондай шабыт беремін, мен неге басқа істегенде, мен неге істей алмаймын деген өзімді қамшылау үшін деймін осылай. Дорогие телезрители, вот второй час мы посвящаем такой очень интересной, удивительной теме и профессии швеи. Действительно, данная профессия нужна, важна на сегодня, в сегодняшнее время, в современное. Это очень кропотливая работа, и все интересные моменты вот мы рассказываем во втором часу нашей программы. А сейчас к вашему вниманию наша традиционная рубрика «Блигенге маржан». Я «Блигенге маржан» Айдара, біздің Руфина Ибрагимнің кішкентай әртесіміздің дайындаған материалына назар салайық. Армысыздар, «Блигенге маржан» Айдарында ең кішкентай елдерге тоқталамыз. Жер шарында шамамен 250-ден астам мемлекет бар. Кейбір мемлекеттер планетамыздың үлкен бөлігін алып жатыр. Ал енді бірін дүние жүзілік картадан табуда қиын. Ватикан – әлемдегі ең кішкентай мемлекет. Оның ауданы 44 гектар ғана. Елдегі халық саны 800-ден асады. Монако – кішкентай мемлекеттер рейтингіндегі екінші орында. Халық саны 40 мыңға жуық. Монако Италия мен Францияға шекараларының қиылысында орналасқан. Әлемдегі аумағы өте аз және туристер көп баратын жалғыз ел. Ол өте төмен салықтарымен және бірегей банк жүйесімен ерекшеленеді. Сондықтан әлемдегі көптеген бай адамдар ақшаларын осы елдің банктерінде сақтайды. Науру Тынық мұхитындағы Маржан аралында орналасқан ергежейлі мемлекет. Елдің астанасы жоқ, және оның ауданы 21 шаршы шақырымды құрайды. Елде 12 мыңнан астам тұрғын бар.
Науру әлемде әскер жоқ жалғыз мемлекет. Сан-Марино оңтүстік Еуропада орналасқан шағын мемлекет. 40 мыңға жуық халқы бар. Әлемдегі дамыған және бай елдердің бірі. Ел туристік бизнесінің арқасында дәулетке кенеліп отыр. Мемлекетті тен құқықты екі капитан басқарады. Ел мемлекет басшыларын жылына екі рет сайлайды. Мальдив аралдары адамдардың сүйікті демалыс орны. Және Азиядағы ең кішкентай ел. Оны жалпы ауданы 300 шаршы шақырымға жуық. Және біз 530 мыңнан астам халқы бар. Міне, аумақ кішкентай халқын саны аз болса да, бұл мемлекеттер адамдарының еңбек қорлығымен әлемге танымал. Бүгінгі ақпаратымыз осындай. Эфирде жүздескенше, сау болыңыздар! Жақсы жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, қозғап жатқан тақырыбымыз тігіншілік өнер студияда Шынар Көркенбаева тігінші. Шынар ханым, тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы тігіншілік саласы бүгінгі күнде сұраныста ма? Әрине сұраныста. Бұл енді осы 20 жылы стажым бар деп айттым ғой. Сол қарағанда бұрын көбінесе сатып алғанға үйір болатын адамдар. Ал қазіргі осы мен айтар едім, осы 1-2 жыл осы 1-2 жыл уақытында қазір адамдар көбінесе көлік тіктіріп кегенді ұнатады. Неге деп мен клиенттеріміз айтам ғой, неге сатып ала алмайсыз десем, айтсам олардың жауаптары: бір тойға барып едім, 3-4 кісі осындай көлік киіп жүр екен, мен қайталанғым келмейді дейді да. Содан олар өздерінің жеке көліктерді кізіп кеген ұнатады. Ал жалпы тігіншілік өнердің қандай сырлары бар деп ойлайсыз? Қандай сырлары бар? Бұл сырлар болғанда, сіз енді мысалы көлік тіккен кезде пішін қиясыз ғой, сіз лекалар жасайсыз, оның бәрін қырағылық керек. Әрине. Қырағылық керек. Осы жерде айтып жататын внимательный болып, сіз ана адамның денесіндегі ақауларын дұрыс шығара білу керек. Сол кезде сіздің тігісіңіз дұрыс жатады. Дұрыс айтасыз. Ал бір көлікті тігуге қанша уақыт кетеді бір адамға шамамен? Негізі авторлық көліктерді. Авторлық көліктерді негізінде бір 2 жұма десем болады. 2 апта көлемінде. 2 апта көлемінде. Тамаша. Енді Шынар ханым, жалпы алдыға қойып отырған қандай жоспарларыңыз бар? Мен алдыға қойып отырған жоспарларым үлкен бір цех ашсам ба деймін. Өйткені менде қазір сұраныстар көбеюде. Менде тендерлік жұмыстар ұсыныс үстінде. Осы салада кішкене бір жұмыс атқарсам, бір үлкен цехім болса, мен тапсырсам көбейсе, жұмысшыларым да көбейсе деп алдыға қойған мақсатым сол. Енді тігіншілік өнерде топтық жұмыстың да маңызды екені белгілі. Жалпы командаңыз бар ма? Жоқ, әлде әзірге өзіңіз жалғыз? Әзірге менің қазір өзімнің бірақ тігіншім бар еді. Кеше де ол 2-3 күн болды, тағы бір тігінші қосылды жаныма. Енді командам күннен күнге өсірем деген ойдамын. Ну, вы работаете как и шиете, так и для детей, для взрослых, то есть здесь без разницы. Мен сізге айтар едім, менде тек қана бір салада ғана жұмыс істеймін, мен тек қана жаңа көлік деген деп айта алмаймын. Өйткені менде сұранысқа ие реставрация. Мысалы, қайтадан өңдеу, киімдерді күнделікті қайтадан өңдеу. Сол салада көбінесе ол өте қызықты дүние. Мен осында қоса алып жүрмін қазіргі уақытта. Реставрация жасау, қайтадан жаңа киім, мысалы енді турецкий киім қымбат қалдым деп клиенттерім солай айтады ғой. Осыны тастағым келмейді, ұнайды, бірақ қайтадан өңдеп беріңізші деп. Осы сала маған өте қызықты. Оны екінші өмір киімге, сол киімге екінші өмір сыйлағанда ұнатамын. Сол салада көбінесе сол салада жұмыс қазір бізде. Тамаша. Шынар ханым, сөзіңіз аузыңызда.